Армысыздар эфирде жаңалықтар студияда Нуарбек Жәлел. Елімізде коронавирус жұқтырған 2 адам ауруынан айықты. Мұндай жағымды жаңалықты ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев мәлімдеді. Ал елдегі жалпы ахуалға келер болсақ, бүгін Шымкент қаласында тағы бір адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Осылайша Нұр-Сұлтан қаласы бойынша 41 адам, Алматы қаласында 31, Қарағанды қаласында 2, Алматы облысында 1, Ақтөбе облысында 1, Шымкентте 2, Жамбыл облысында 1, Солтүстік Қазақстан облысында 1 адам қауіпті вирусты жұқтырған. Науқастардың жалпы саны 80-ді құрап отыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық биотехнология орталығына барып, отандық ғалымдардың зерттеу жұмыстарымен танысты. Қазір мұнда коронавирустың жаңа түрін жылдам анықтауға мүмкіндік беретін полимеразды тізбекті реакция негізіндегі тест жүйесі әзірленіп жатыр. Бұл жүйе шетелдік диагностикалық құрал жабдықтармен салыстыру кезінде өзінің жоғары тиімділігін көрсеткен. Ұлттық биотехнология орталығы осыдан 27 жыл бұрын елбасының жарлығымен құрылған. Отандық ғалымдар биологиялық қауіпсіздік проблемалары жөніндегі ғылыми зерттеу институтының мамандарымен бірге COVID-19 вирусына қарсы вакцина әзірлеуге кірісті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осынау сын сағатта ғалымдарға артылар міндет пен жауапкершілік зор екенін жеткізді. Эта лаборатория, по сути дела, для Казахстана. Бұл зертхананың Қазақстанда баламасы жоқ. Сіздердің жұмыстарыңызға үлкен үміт артып отырмыз. Қолымыздан келген көмекті аямаймыз. Мемлекет биологиялық, медициналық зертханаларда санитарлық қызметті қолдайды. Азаматтарды карантинде сақтауға шақырамын. Бірақ тағы да қайталап айтам. Дүрбелеңге салынбаңыздар. Президент халықты сабыр сақтап, карантин ережелеріне толық бағынуды тапсырды. Кеше ғана төтенше комиссияның отырысында біз тиісті шешімдерді жарияладық. Ең басты мақсатымыз алдымызда тұрған бұл шешімдерді тиімді міндетті түрде іске асыруымыз керек. Біздің азаматтарымыз ең алдымен карантинді сақтау керек, бірақ дүрбелеңге ұшыраудың ешқандай қажеті жоқ. Міндет деген, вирус деген бұл өтпелі нәрсе, бүгін бар, ертең жоқ. Сондықтан былай жақсы көзқараспен болашаққа қарауымыз керек. Болашағымыз жарқын болады деп мен кәміл сенемін. Президент өз сөзінде төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысында ауқымды іс-қимылдар жоспары жарияланғанын айтты. Ол қарапайым халыққа ғана емес, кәсіпкерлерді де қолдауға бағытталған. На заседании чрезвычайной комиссии был обнародован. Төтенше жағдайлар жөніндегі комиссия отырысында азаматтарымызға көмек көрсету бойынша іс-әрекет жоспары жарияланды. Оның негізінде тері әзірленген. Кәсіпкерлерімізге де жәрдем көрсетіледі. Салықтық жеңілдіктер мен кредит жүктемелерін төмендету шараларын есептемегенде дағдарысқа қарсы жұмсалатын қаржының жалпы көлемі 10 миллиард доллардан асты. Сол қаражатты тиімді жұмсау маңызды. Бүгінде коронавирус жұқтырған бір науқастың жағдайы ауыр. Ол Алматыдағы инфекциялық ауруханада жатыр. Жалпы қолда дерт жұқтырғандарды жасанды тыныс алдыруға арналған 2900 аппарат болса, оның 470-і жоғары қуатты. Келешекте тағы 200-і сатып алынбақ. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Мемлекет басшысы науқастардың ешқайсысы тиісті ем-домнан қағылмауы керектігін ескертті. Емделу керек, жақсылап тұр. Олар шетте қалмай, бәріміз оларға қамқор жасауымыз керек. Олар біздің қоғамымыздың бір бөлігі, азаматтарымыз, сондықтан жақсылап тұрып ем алу керек. Ал еліміздегі жетекші биологиялық ғылыми орталықта бұған дейін вакцинаның 28 түрі жасалып, диагностикалық тест жүйесінің технологиялары дайындалды. Нәтижесін шетелдік мамандар жоғары бағалаған. Президент коронавирусқа қарсы вакцинаның да аз уақытта әзірленіп, жемісін беретініне сенім білдірді. Мерей Мұратханқызы, Болат Абдуллин, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24. Елімізде төтенше жағдай кезінде қабылданған шараларды елемеген 94 адам жауапқа тартылып, 64-ті қамалды. Бұл туралы еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев мәлімдеді. Тікелей эфирде өткен брифингті министр жағымды жаңалықтан бастап, ақ халаттыларға алғыс айтты. Екі емделуші коронавирустан жазылды. Қазір олар соңғы тексеру анализдерін тапсыруда, бұйырса ауруханадан ертен шығады. Ең алдымен бұл дәрігерлердің жан кешті еңбегінің жемісі. Сондықтан
үкіметтің және барша қазақстандықтардың атынан медицина қызметкерлері мен денсаулық сақтау министрлігінің қызметкерлеріне алғыс айтуға рұқсат етіңіздер. Я, әлемді алаңдатқан аурудан жазылып шығу үлкен жеңіс. Десе де босаңсуға болмайды. Өйткені COVID-19 елдің өзге өңірлеріне таралып жатыр. Сондықтан карантин жариялаған қос қаладағы бақылау өткізу бекеттерінде тәртіп күшейді. Бүгінде Нұр-Сұлтан мен Алматыға жергілікті әкімдіктер бекіткен, яғни азық-түлік пен дәрі-дәрмек жеткізетін көліктер ғана кіріп шыға алады. Қалғанына жол жабық. Сергек жүйесін жасаушы компания полиция департаментінің планшеттеріне арнайы мобильді қосымша енгізді. Сол арқылы полиция қызметкерлері блокпост арқылы кіріп шыққан көліктер мен адамдарды есепке алады. Сондай-ақ осы мобильді қосымша көліктің нөмірі мен жүргізушінің рұқсат етілген тізімде бар жоғын анықтауға мүмкіндік береді. Төтенше жағдай кезінде еңбек ақысы сақталмай, демалысқа шыққандарға мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан қаржы төленеді. Оның сомасы еліміздегі ең төменгі жалақымен тең. Айта кету керек, көмек алу үшін жұмысшының атынан мемлекеттік әлеуметтік қорға соңғы 3 айда қаржы аударылған болуы шарт. Социальная выплата распространяется только на работников среднего, малого и микробизнеса. Әлеуметтік төлем тек шағын, орта және микробизнес саласында жұмыс істейтін азаматтарға ғана төленеді. Жаңа әлеуметтік төлем тағайындау үшін жұмыс беруші жергілікті жердегі жұмыспен қамту орталығына барып, төтенше жағдайға байланысты табысының азайғанын және жұмысшылардың жалақысыз қалғанын дәлелдеуі тиіс. Ал төтенше жағдайға байланысты жұмыстан қысқарып кеткен азаматтар еңбек өтіліне қарай 1 айдан 6 айға дейін әлеуметтік төлем алуға құқылы. Төтенше жағдай кезінде қабылданған шараларға халық түсіністікпен қарап жатыр. Десе де, аурудың қаупін ескермей, жиын той өткізіп жатқандар да жоқ емес. Сондықтан министр жұртшылықта заң талаптарын орындап, қоғам денсаулығына жауапкершілікпен қарауға шақырды. Шектеулерге қарамастан барлық өңірде тойлар мен жиындар, салтанатты шаралар әлі де өткізіліп жатыр. Кафелер мен интернет-клубтар, балаларға арналған үйірмелер жұмыс істеп жатыр. Барлығы осындай 313 дерек анықталды. 94 адам жауапқа тартылып, оның 64-ті қамауға алынды. Карантин кезінде халықты азық-түлікпен толық қамту үшін 9 түрлі тауарды экспорттауға тыйым салынды. Сондай-ақ елде тәулігіне 85 мыңдай бетперде тігіліп, өңірлерге таратылып жатыр. Сондықтан тұрғындардың алаңдауына негіз жоқ деп сендірді министр. Талғатбек Абдықожа, Марат Диханбаев, Хабар 24. Шымкентте коронавирус жұқтырған тағы бір науқас анықталды. Бұл соңғы тәулікте мегаполисте тіркелген екінші жағдай. Сонымен қатар солтүстік Қазақстан мен Жамбыл облыстарында да бір адамнан анықталып отыр. Қазір екі өңір мен Шым қалада инфекциямен күрес жұмыстары күшейтілді. Өңірлер мен қалаларға кіретін жолдарға санитарлық бақылау бекеттері қойылып, жолаушылар жіті тексеріліп жатыр. Жамбыл облысында COVID-19 індетін жұқтырған науқас Қырғыз еліне кептірілген жеміс жидекке барған. Ол жүк көлігімен көрші елдің аумағына 22 наурызда түнде өткен көрінеді. Жүргізуші Бішкек қаласына 15 шақырым жерден жүк тиеп, кері қарай 23 күні қайтқан. 29 жастағы азаматтың Шу ауданының тұрғын екендігі белгілі болды. Ол елге оралғаннан кейін 13 адаммен тығыз қарым-қатынаста болған. Көпшілігі отбасы мүшелері болуы мүмкін. Олар жедел тексеруден өткізіліп, алтауының талдаулары коронавирусқа теріс қорытынды берді. Қалған 7 адам бойынша талдау нәтижесі шыққан жоқ. Тексеру әлі жүріп жатыр. Дәлелдеуді зерттеу мақсатында қосымша Алматы қаласындағы вирусология лабораторияға тағы да жіберіліп отыр. Азаматпен қарым-қатынаста болған, тығыз қарым-қатынаста болған адамдардың бүгінгі түгелдей анықталды. Олардың барлығы медициналық бақылауда, тұрғылықты жерінде, ошақтарында залалсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Барлық керекті тиісті белгілеген алгоритм бойынша шаралар жасалды. Шымкентте инфекцияны екі адам жұқтырған, оның біреуі 24 жаста. Ол Елордадан 20 наурызда қалааралық автобуспен келген көрінеді. Қазір науқаспен болған барлық жолаушылар өз еріктерімен жедел түрде жергілікті медициналық мекемелерге барып тексеруден өтуі тиіс. Ал бұған құлақ аспаған жағдайда төтенше жағдай кезінде өзінің ауырғанын жасырып, өзгелерге вирус жұқтыру қылмыстық кодекс бойынша жауапкершілікке тартылады. Бұл жөнінде облыс әкімдігі жанынан құрылған ситуациялық орталықта Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов мәлім етті.
Айта кету керек, қазір науқаспен бірге Нұрсұлтан Шымкент бағытындағы нөмірі 646 FNB автобусында болған азаматтардың аты жөндері белгілі. Ал диагнозы бүгін расталған екінші науқас 1970 жылы туылған. Ол кешегі коронавирус анықталған азаматтың туған анасы болып шықты. Баласымен тұрмыстық тығыз қатынаста болғандықтан азаматша 24 наурыз күні жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылып оқшауланған. Талдау оң нәтиже берген. Онымен байланысқан адамдардың бәрі толық анықталды. Қазір олардың бәрі оқшауланып, үйінде зал сандыр жұмыстарының барлығы жүргізілді. Қазіргі таңға ол сол елді мекенге карантин жарыланады. Бұл дүрбелеңге салатын нәрсе емес. Қазіргі таңда бұл жағдайдың барлығы қала әкімдігі тарапынан және де мынау министрлік тарапынан да толық бақылауда. Ал солтүстік Қазақстан облысында коронавирус жұқтырған әйел тұрған үйдің подъезі карантинге жабылды. Санитар мамандар зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізіп, тұрғындарға кіріп шығуға тыйым салынды. Қазір онда полицейлер кезекшілік етіп отыр. Ал науқастың өзі ауруханада. Одан тағы бір анализ алынып, зертханаға жіберілді. Бұған дейін белгілі болғандай 27 жастағы азаматша наурыздың 23-ші пойызбен омбыдан Петропавлға ауырып келіп, екінші күні дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Бүгінгі таңда онымен қатынаста болған 80 адам анықталды. Олардың арасында шекара қызметкерлері де бар. На сегодня состояние пациентки удовлетворительное. Қазіргі таңда науқастың жағдайы жақсы, дене қызуы түсті, шағымы жоқ. Онымен қатынаста болған барлық адам анықталып карантинге жабылды. Олардың анализі зерттеуге алынды. Қазір аймақтарда инфекциямен күрес күшейтіле түсті. Шымкентте қалаға кіріп шығатын автожолдарда 12 санитарлық бекет қойылды. Полиция мен медицина қызметкерлері күшейтілген режимге көшті. Жамбыл облысында да 4 жерде санитарлық бақылау бекеттері жұмыс істеп тұр. Коронавирус індетіне қарсы мамандар әрбір көлікті тоқтатып, арнайы құрылғымен азаматтардың дене қызуын өлшеп, сауалнама алынып жатыр. Бұл науқас анықталған жағдайда кіммен қарым-қатынаста болғаны және мекенжайын бірден анықтауға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек 400-ден астам қоғамдық көлікпен 534 аялдама күніне екі рет дезинфекцияланып жатыр. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Хабар 24, аймақ тілшілерінің көмегімен. Алматыда коронавирус жұқтырғандардың саны 31-ге жетті. Соңғы тәулікте тіркелген екеудің бірі Цюрихтен ұшып келген. Ол туған туыстарымен жақын қарым-қатынаста болмаған, тек таксимен жалдамалы пәтерге келген соң дәрігерлерге қаралып, тест нәтижесі бойынша ауруханаға жеткізілген. Ал екінші адам науқаспен байланыста болған дейді. Алматы қаласы тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Айзат Молдағасымова. Дәрігердің айтуынша, Алматыға келген барлық ұшақтар міндетті тексерістен өтеді. Бір күндік бақылаудан соң олар 14 күндік үй карантиніне жатқызылады. Қатерлі вирустың алдын алуда кешенді іс-шаралардың дер кезінде қолға алынуы оның жаппай таралуына жол бермейді дейді қаланың бас санитары. Мәселен, наурыздың 12-сінен 13-іне қараған түні Берлин, Минск, Алматы рейсімен келген ұшақта вирусты жұқтырған бірнеше жолаушы болыпты. Берлиннен чартерлі рейспен келген 12 адам, оның ішінде 9 жолаушы, 3 экипаж мүшесі барлығы жеке-жеке бокстарға жатқызылып тексерістен өтті. Нәтижесінде жетеуіне, яғни 6 жолаушы мен 1 бортсеріктің қауіпті вирусты жұқтырғаны анықталып, олар ауруханаға оқшауланды. Сондай-ақ Айзат Молдағасымованың айтуынша, Алматыға еліміздің әр аймағынан көмекке 82 маман келген. Олардың барлығына жағдай жасалған. Дәрігерлердің арасында сарапшылар мен эпидемиологтар бар. Алматыда карантин тәртібін елемей қалаға рұқсатсыз өтпек болған 83 адам жауапқа тартылды. Олардың басым бөлігі іргелес елді мекендерден қалаға жасырын кіруге әрекет қылғандар. Бірақ жолдары кесіліп, тәртіп сақшыларына ұсталып жатты. Нәтижесінде 39 адам уақытша қамауға алынды. Жалпы карантинге жабылғалы бері Алматыда ұрлық 45%-ға, ал жол апаты 75%-ға азайды. Қазіргі таңда Алматы қаласының осы блокпостарын қосымша тағы да 30 блокпост қойылды. Ол себебі, мысалы, кейбір азаматтар бізге мына колл-центрге хабарлауына байланысты осы режимді бұзған азаматтарға 83 азаматқа әкімшілік шара қолданды. Соңғы 3 тәулікте шетелде болған 32 адам Алматы облысының аумағына кірген. Олар АқШ, Жапония, Ресей, Қырғызстан, Египет және қауіптілігі жағынан бірінші санатқа жататын Малайзиядан келіпті.
Тексеріс кезінде ол азаматтарды Алматы, Нұр-Султан қаласында карантинге жатқызылып, зертханалық сараптамадан өткені белгілі болды. Күдіктілерден коронавирус анықталмаған, сол себепті құжаттары толтырылып босатылған екен. Өңірдегі бекеттерде олардың дене қызуы тағы бір мәрте өлшеніп, қалыпты жағдайда екеніне көз жеткізілді. Айта кетейік, облыста 19 тосқауылдық және санитарлық пост жұмыс істеп тұр. Бүгінгі күні 174 тұрғын үй жағдайында бақылауға алынған. Қоғамдық орындарға бармауға міндеттелгендердің 10 шақтысына ережені бұзған үшін ескерту жасалды. Осы жұмадан бастап карантин режимдері бұзылатын болса, айыппұлдар салынатын болады. Және тексерістер жүріп жатыр, айыппұлдар. Соның ішінде жәнегі үй карантинін бұзған кісілерге де, олар көшеде жүретін болса, халық көп бар жерде жүретін болса, оларға айыппұл салынады. Қажет болса, қылмыстық іс қолданылатын болады. Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі азық-түлік тауарларының кей түрін экспорттауға уақытша тыйым салды. Құжат қаржы, сауда және интеграция министрліктерімен мақұлданған. Шетелге сатуға шектеу қойылған тауарлардың тізіміне қара құмық, оның қант, картоп пен пияз, сәбіз және қырыққабат енді. Сондай-ақ күнбағыс тұқымы мен майын экспорттауға тыйым салынды. Жауапты ведомство өкілдерінің айтуынша, мұндай шара төтенше жағдай кезінде елде азық-түлік қорын сақтау мақсатында қабылданды. Бұған дейін республикадағы азық-түлік қоры келесі егін терім науқаны басталғанға дейін жеткілікті екені айтылған болатын. Жарнамалық үзілістен соң жалғастырамыз. Италия билігі енді карантин тәртібін бұзғандарға ірі көлемде айыппұл салады. Бұл жайлы ел премьер-министрі Джузеппе Конте мәлімдеді. Бұдан бұлай үйден ешбір себепсіз шығып, ережені елемеген әрбір азамат 400-ден 3000 еуроға дейін айыппұл төлейді. Осыған дейін тәртіп бұзған тұрғындарға 206 еуро көлемінде айыппұл салынатын. Бұған қоса үкімет басшысы елдегі карантин 31 шілдеге дейін сақталады деген ақпаратқа қатысты пікір білдірді. Оның айтуынша, ел билігі шектеуді одан да ерте алып тастауы мүмкін. Айта кетейік, Италиядағы карантин режимі 3 сәуірде аяқталуы тиіс. Нью-Йоркте соңғы тәулікте 15 мың адам коронавирусты жұқтырған. Америкалық Джонс Хопкинс университетінің ақпары бойынша 131 науқас індеттен ажал құшыпты. Бүгінде адам ең көп шоғырланған қалада құдды тіршілік тоқтап қалғандай. Карантинге байланысты мұражай, мейрамханалар жабылды. Таймс-сквер мен орталық саябақта жан қалмаған. Бұл орайда қауіпті кесел жылдам әрі жаппай тарап жатқан Нью-Йоркте 8 жылдан бері жұмыс істейтін жерлесіміз Талғат Абдрахмановпен сұхбаттастық. Маркетинг менеджері карантин шарттарын орындап, үйден шықпаудың маңыздылығы жөнінде айтып берді. Бірнеше күннен бері карантинде отырмыз. Нью-Йорк қаласының мэрі тұрғындардың сыртқа шығуына тыйым салды. Тек дәріхана, азық-түлік немесе ауруханаға баруға рұқсат етілген. Бұл орайда карантинде отырудың маңыздылығын айтқым келеді. Сіз оқшалану арқылы өзіңізді де, өзгені де вирустан қорғайсыз. Өйткені вирустың белгілері кейбір науқастарда бірден білінбейді. Сөйтіп өзіңіз білмей-ақ инфекцияны таратушыға айналуыңыз мүмкін. Егде жастағылар, созылмалы ауруы бар тұрғындар коронавирусты тез жұқтырып алады. Сондықтан үйде отырудың маңыздылығы өте жоғары. Бұл іске жауапкершілікпен қараңыздар дер едім. Оңтүстік Корея ақшыға коронавирусқа қарсы медициналық құрал жабдықпен көмектесетін болды. Ресми Сеул президент Дональд Трамптың сұрауына осылай деп жауап берді. Ал бүгін президент Мун Чжэ Ин жұқпалы дертті анықтау үшін қолданылатын аппарат шығарылатын зауыттың біріне барып қайтты. Еске сала кетейік, кеше президент Дональд Трамп Оңтүстік Корея басшысымен хабарласып, COVID-19-ды анықтайтын медициналық құрал жабдықпен шұғыл түрде көмектесуді сұраған. Біз ел ішіндегі сұранысқа кері әсер етпейтін мөлшерде коронавирусты анықтайтын, және оны емдеуге қажетті құрал жабдық экспорттай аламыз деп ойлаймын. Яғни бұл ішкі карантин шараларына әсер етпеу тиіс. Оңтүстік Корея коронавирус алғаш рет тіркеле салысымен вирусты анықтау мен дертті жұқтырғандарды бақылау бойынша ауқымды тәжірибе жүргізді. Індетпен күрес жоспары өз тиімділігін көрсетті. Соңғы екі аптада елде оны жұқтырғандардың қарасы 100-ден аспады.
Қазір таңғы шығы елінде COVID-19-ға шалдыққандардың саны 9137. Ал карантинге жабылған тұрғындар жағдайға сабырмен қарап, санитарлық тазалықты қатаң ұстану керектігін айтады. Бүгін біздің алматылық тілшіміз Алмас Сәдуақас қатаң бақылауға алынған үйлер тұрғындарының хал-ахуалын сұрап білді. Олардың арасында бос отырмай білімін жетілдіріп, бала тәрбиесіне айрықша мән беріп, шығармашылықпен айналысып жатқандар да бар екен. 5 күн бойы Google көшесіндегі осы үйдің тұрғындары карантин жағдайында жатыр. Ауланың сыртына шығуға рұқсат жоқ. Ал зейнеткер Айман Темірғалиқызы уайымға салынбайды. Күнделіктерде тұрып, серуендеп дене шынықтырады. Бұрынғы жүгірісіміз кішкене азайып, мектепке барып, немерелеріміз артында жүріп едім. Енді қазір уақытым көп болып жатыр. Үйде оқылмай қалған кітабымды оқып жатырмын, жалғастырып. Кішкене азайып, үйтіп-үйтіп жазатын болатын, жазып та қоямын. Сынақтың талайынан басымыздан сынақ деген өтті. Бұл сынақтан да өтеміз. Бәрі жақсы болады. Болашақ ұрпақтарға жақсы болады. Желтоқсан көшесіндегі осы үйдің тұрғындары да терезеден телміреді. Үйдің карантинге жабылғанына да 4 күн өтті. Ауладағы полиция күзеті қатал. Санитарлық тазалау жиі жасалады. Сыртқа шығалмайтын тұрғындарға көршілер көмектесіп тұрады. В общем-то, наверное, это правильно. Карантин уақытында Қазақстан қатаң қадағалау тәртібін дер кезінде орнатып отыр. Тіпті Германияның өзінде бақылау дәл осы Алматыдағыдай емес. Бұл өте дұрыс шешім. Әсіресе ауланы күндіз-түні күзететін тәртіп сақшылары өз міндетін ойдағыдай орындап жатыр. Алақкент тұрғын үй кешеніндегі осы үйде 63 отбасы тұрады. Кеше кешкісін пәтерлердің бірінде тұратын азаматты жедел жәрдем алып кеткен еді. Оның коронавируспен ауыратындығы белгілі болған соң кіреберіс жабылды. Енді бұл үйдің тұрғындарына аула тұрмақ дүкенге шығуға рұқсат етілмей отыр. Қажетті заттарын жақындары немесе тапсырыс беру қызметі жеткізіп береді. Ал санитарлық тазалық жиі жасалып тұрады, дейді өзге үйдің тұрғындары. Біздің есіктерді, кнопкаларын, лифттарын шын ылғи көрем, обрабатывать етіп жүреді ылғи қыздар. Подлежала только. Қауіпті тұмаумен ауырған адаммен 15 минуттан артық қарым-қатынаста болу вирус жұқтыруды арттырады. Ал қалада сондай адамдар анықталып жатыр. Сондықтан карантинге жабылған үйлердің тұрғындары індетке шалдығуы ықтимал. Қазір олардың барлығы медициналық бақылауға алынды. Жалпы қазіргі уақытта қалада аурудың 15 ошағы бар. Оларды 2 сағат сайын дезинфекциялау өткізіледі. Әзірге қаладағы көпқабатты үйдің барлығында мынандай тазалауыш құрылғылары жоқ. Дегенмен дәл осы тұрғын үй кешенінде мынандай санитайзерлердің орнатылғанына бір жетіден асқан. Бұл ең алдымен тазалықтың және жауапкершілікті сезінудің белгісі. Ал карантиндік қатаң бақылауға алынған үйлердің тұрғындары 2-7 үйлерінде отыруға мәжбүр. Сәуір болмай тәуір болмас демекші, сәуір айында қауіпті тұмаудың беті қайтып, түрленген табиғатпен бірге өмір де жаңарып жақсарса деген үміт басым. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы. Ертеңнен бастап елордадағы қоғамдық көліктер қатынасының кестесі өзгереді. Коронавирустың таралуын тежеу мақсатында құрылған жедел штабтың шешімімен автобустар 21:00-ге дейін емес, 19:00-ге дейін ғана қатынайды. Сонымен қатар 28 наурыздан бастап карантиндік аймаққа кіретін қала маңындағы барлық елді мекенге қоғамдық көлік қатынасы тоқтайды. Шектеу шаралары мен өзгерістер карантин аяқталғанға дейін жалғасады. Вирустың таралуының алдын алу үшін тасымалдаушы компания өкілдері жолаушыларды қолма-қол емес онлайн төлем түрлерін қолдануға кеңес береді. Қоғамдық көлікте қолма-қол төлеудің пайызы 98%-ге жетіп отыр. Коронавирустың алдын алу үшін жолаушыларды қолма-қол төлеу мүмкіндіктеріне шақырамыз. Оның барлығы осы біздің компания City Transportation Systems түрлі-түрлі мүмкіндіктер беріп отыр. Яғни бұл көлікті картамен төлеу, банктік картамен төлеу, SMS не болмаса QR код арқылы төлеу мүмкіндіктері бар. Оның барлығы біздің ресми желімізде, яғни transcart.kz желісінде орналасқан. Карантин шаралары қатаңдатылған жағдайда елорданың жедел штабы қоғамдық көліктің толықтай тоқтатылу мәселесін қарастыруы мүмкін. Айтар ақпарымыз осымен тәмам. Мамандықта қайта жүздескенше.